Армысыздар ағайын, ұлттық арна эфирінде елден хабар және мен Ақмарал Төлеубек. Құрметті көрермен, айналаңызда болып жатқан қандай да бір маңызды я қызықты оқиғаға куә болсаңыз, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірге немесе электронды поштаға жолдаңыздар. Бүгінгі хабарымызға қысқаша тоқталсақ. Ақтауда ірі жол апаты орын алды. Петропавлда 9 қабатты үй өртенді. 16 жастағы оқушы Алматы аруы атанды. Осы және өзге де қызықты жаңалықтарымызды жіберіп алмаңыздар. Қыз бала болашақ жар, болашақ ана. Сондықтан қазірден бастап өсіп келе жатқан қыз балаға ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін түсіндіріп, санасына сіндіріп, тәрбиелеу кез келген ата-ананың міндеті. Осы орайда Түркістан қаласында қыздардың денсаулығын сақтау, қуаттандыру жобасының нәтижелер тақырыбында бас қосу өтті. Осы жиында болып қайтқан тұрақты көрерменіміз Ақмарал Ғаниқызы бейнематериал жасаған екен, көрейік. Түркістан аймағында қыздардың денсаулығын сақтау қуаттандыру жобасының нәтижелері тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Онда ерлер мен әйелдердің теңдігі кедейлікті азайту және дамуды қамтамасыз ету үшін алғы шарт турасында да әңгіме өрбіді. Дөңгелек үстел барысында қамтылған жоба аясында іс-шаралар отандық құндылықтарға, жауапты атануына, гендерлік теңдікке, зорлық-зомбылық пен зиянды әрекеттердің алдын алуға, оның ішінде бала мен мәжбүрлі некеге қатысты жаңа тарауларды қамтитын валеология курсын жаңартуға ұсыныстар тасталды. Түркістан аймағындағы қыздардың денсаулығын сақтау тақырыбында ой қозғаған Түркістан облысы әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі өңірлік комиссияның хатшысы Гүлмира Боранбаева өз презентациясында кең көлемде мысалдар келтірді. Шара аясында қатысушы педагогтар, облыстық әдістемелік орталығының мамандары, тәрбие жұмысына жауапты қызметкерлер мен педагог-психологтар және студенттер тарапынан қойылған сұрақтарға тұшымды жауаптар алынды. Түркістан қаласынан Ақмарал Ғаниқызы, арнайы ұлттық арна үшін. Бір терезе қағидасы бойынша студенттерге сапалы әрі жылдам қызмет көрсету мақсатында Тұран университеті жанынан студенттерге қызмет көрсету орталығы ашылды. Ол арқылы жастар өздеріне қажетті ақпаратқа жедел әрі оңай қол жеткізе алады. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында және жастар жылы қарсаңында Тұран университетінде студенттерге қызмет көрсету орталығы ашылып жатыр. Толығырақ сюжетімізден көре аласыздар. Оқу ордасында ашылып жатқан бұл орталықтың мақсаты бір терезе қағидасы бойынша студенттерге сапалы және жылдам қызмет көрсету болып табылады. Білім алу процесінде босаған бос білім беру гранттарына және президенттік стипендияға құжаттар қабылдау немесе әскери есепке тіркеу сияқты ақпараттарды студенттер осы орталықтан ала алады. Тұран университетінің ресми сайтында студенттерге қызмет көрсету орталығы бар. Соған кірген кезде әрбір студент өзінің ID және құпия сөзі жеткілікті. Сол арқылы өзінің жеке кабинетіне кіріп, студент өзінің сұранымын қалдыра алады. 12 бағыт бойынша ақпарат беретін бұл орталық дүйсенбіден жұмаға дейін жұмыс жасайтын болады. Кейбір студенттер қызмет көрсету орталығына келмей-ақ ұялы телефон арқылы онлайн сұраныс жібере алады. Елімізде жастарға арнап барлық жағдай жасалып жатыр. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, еліміздің болашағы жастардың қолында. Сіздермен болған Наргиз Бекен, Дастан Аманқұлов арнайы елден хабар үшін. Халық алдында полиция қызметкерлерінің имиджі мен сенімін арттыру мақсатында Жамбыл облысының Шу ауданында жолда қабылдау республикалық акциясы өтті. Шара аясында тұрғындармен кездесу өткізіліп, құқықтық нормативтік актілерді түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің 2019 жылғы 2 сәуіріндегі нұсқауына сәйкес азаматтардың өтініштеріне талдау көрсеткенде жиі қойылатын сұрақтар жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету проблемаларына қатысты және көші-қон заңнамасының сақталуын, оның ішінде мемлекеттік қызметтерді көрсету бөлігіндегі автокөліктерді тіркеу, жүргізуші куәліктерін беру, төл құжаттары мен жеке куәліктер, жол жүрісін ұйымдастыру, көлік құралдарын қайта жабдықтауға, сондай-ақ әкімшілік құқық бұзушылық үшін айыппұл төлеу проблемаларына тап болған азаматтар
ішкі істер министрінің блогына шағым жазуды, немесе аумақтық ішкі істер органдарына тікелей жүгінбей, әлеуметтік желілерде бөлісуді қалайды. Осыған байланысты Шу қаласы мен Төле би ауылында халық арасында құқықтық түсіндіру жұмыстарын жүргізу мақсатында жолда қабылдау республика акциясы болып өтті. Бұл атаулы кездесулерде халыққа көрсететін мемлекеттік қызметтерді алу кезінде тұрғындар үшін шығындарды қысқарту бойынша қабылданып жатқан шаралар туралы, оның ішінде электрондық үкімет порталы арқылы мемлекеттік қызметтерді алу мүмкіндігі туралы ақпарат жеткізу, сондай-ақ онлайн режимде айыппұлды қарау және төлеу туралы тағы да басқа жеңіл оңтайлы жолдарын түсіндірді. Мұндай жұмыстар әлі де жалғасын табады, дейді полиция қызметкерлері. Қазір бұл жерде бізде енді әр неден службадан дейміз, әр көші-қон полициясы, адам практикадан дейміз, кейбіреулерінде мына не жағынан, штраф жағынан көп сұрақтар болып отыр бізде қазір. Себебі талай білмейтін сұрақтарды осы кезде біз шешіп алдық мысалы. Жаңа мен алдында қойып сұрақ қойғанда көлік нөмірлері сұралғанда ол шешілді мысалы. Арнай елден хабар үшін Жамбыл облысы Шу ауданынан Жұмахан Төлеуұлы. Жамбылда полицейлер тұрғындарды жол ережелерін сақтауға шақырып жатса, Ақтауда ірі жол апаты орын алды. Оқиға орнында екі көлік соқтығысып, жеңіл автокөлік қатты соққыдан төңкеріліп қалған. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Бір әйел адам түрлі жарақаттармен Маңғыстау облыстық ауруханасына жеткізілді. Қазіргі таңда оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Ал Петропавлда 9 қабатты үй өртеніп, мамандар автосат арқылы 9 жасар баланы құтқарды. Сонымен қоса 37 тұрғын эвакуацияланды. Жалын 9-шы қабаттың балконынан шыққан, сөйтіп көрші балконға ұласқан. Салдарынан 15 шаршы метр аумақ өртенді. Өрт сөндіруге 19 жеке құрам мен 5 өрт сөндіру техникасы жұмылдырылды. Жалғастырамыз. Ағымдағы жыл жастар жылы деп жариялануына байланысты жастарды қолдау мақсатында жер-жерде түрлі шаралар өткізілуде. Алматы қаласынан көрерменіміз Көктем аруы байқауынан видео жіберіпті. Көрейік. Армысыздар, көктемнің аялаған шуақты күні Қазақ-Америка университетінің ұйымдастыруымен Көктем аруы атты қыздар сайысы өткелі тұр. Бүгін 17 және 19 жас аралығындағы қыздар қатысады. Сайыс 5 турдан өтеді. 12 қатысушы, жеңімпаз біреу, сайыс біреу. Биылғы 2019 жыл жастар жылы деп аталғанын сіздер білесіздер. Осыған орай Қазақ-Америка университеті өз тарапынан жастарды осындай іс-шаралармен қолдап отыр. Сұлу бикештер өздерінің бойындағы бар өнер мен көріктілігін халық алдында паш етті. Сахнада қыздарымыз қазақтың ұлттық биі мен салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын ел алдында барынша көрсетті. Осылайша қатысушылар байқау барысында 5 кезеңдік сайыстан өтті. Бірінші кезеңде арулар өздерін таныстырса, екінші кезеңде ұлттық биді биледі. Үшінші кезеңде ұлттық киімде жүріп өтті. Келесіде бойжеткендердің өнері бағаланса, 5-ші сайыста қыздар сөйлеу өнерін көрсетті. Қыздарымыздың барлығы көрікті, бірақ қазылар алқасының таңдауы 19 жастағы Нұрбаева Айдана түсті. Бәріңізге үлкен рахмет. Қазақ-Америка университетінің осындай үлкен жоба ұйымдастырғанына алғысым шексіз. Өте қуаныштымын. Барлық қыздар лайықты болды. Бәріне рахмет. Өткен демалыста Алматының тағы бір ең сұлуы анықталды. Жыл сайын өтетін Ару 2019 қалалық байқауында 16 мен 26 жас аралығындағы 19 қыз бақ сынады. Байқаудың барлық сынынан сүрінбей өткен Диана Әбішева Алматы Аруы 2019 атағын жеңіп алды. Ол Алматы қалалық нөмірі 105-ші мектеп гимназиясының оқушысы. Енді Диана Әбішева 2 мамыр күні Нұр Сұлтан қаласында өтетін Қазақстан Аруы республикалық байқауында қаланың намысын қорғайтын болады. Ардақтаған бізбен бөлісер осындай қызықты ақпараттарыңыз болса, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірге немесе электронды поштаға жіберіңіздер. Өздеріңізден жаңалық күтеміз.